Жан, азбағаным дұрыс болыпты. Әй, не істеп жатсыңдар, бауырлар? Мам, сіз ойлағандай емес. Сонда маған жараспаған көйлек тайлаққа жарасады деп тұрсың ба? Е, шешпей ақ қой, шешпей ақ қой, әдемі жарасып тұр. Е, айтшы. Мам, бұл сіздің көйлегіңіз емес. Сіздің көйлегіңізді мен күйдіріп алдым. Қорыққанмын, сосын сізге айта алмадым. Бірақ интернеттен дәл сіздікіндей заказ бердім ғой. Сізге сыймаған соң, тайлаққа кигізіп создырайын дегенмін. Ай, ойбай, ай, ол көйлек деген маған керек емес. Мен ана ауылдағы Сабира бар ғой, сіңілім, сол, соған беріп жіберейін деп, анау да көйлегімді берді. Мам, онда не үшін киіп көрдіңіз? Енді жараса, алып қалайын деген ғой. Ә, қожадастыға кетіңдерші. Ай, бар болғырлар, ай. Жан, жарасып тұр ғой. Е, кетші, шалбарымды берші. Не мынау? Киіп жүре берсең. Жаңа кимей ақ қойыңызшы деп әйел деп.